ресей газды бізге еуропадан бірнеше есе арзан бағаға бермек үкіметтің кеңейтілген кеңесінен кейін бақ өкілдері энергетика министрі алмас адам сәтқалиевтан ресей аумағынан газ құбырын тарту жобасы туралы сұрады газпром басшылығымен қазақгаз компаниясының басшылығы бірқатар кездесу өткізді бізде ресейден газ тасымалдайтын құбырдың алдын ала келісілген жаңа маршруты бар бұл жобалар үкіметтер деңгейінде мақұлданса біздегі көздердің қосымша резерві болар еді сондай ақ газпром есебінен қосымша құбыр тарту арқылы резервтер қамтамасыз бірақ бұл келісі сатысында ғана дегенмен алдын ала тиімді маршруттарды анықтадық деуге болады деді министр оның айтуынша кейін бұл құбыр қытайға дейін созылуы мүмкін Үнемші болмасақ таза су беретін жаңа нысандарды іске қосқанмен тапшылықты жоя алмаймыз бұл туралы елдің әлеуметтік экономикалық мәселелер жөніндегі кеңейтілген кеңесте мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев айтты судың да сұрауы бар оны неғұрлым көп тұнсаң, соғұрлым көп ақша төлейсің бұл жұртты үнемші болуға үйрететін әділетті және қарапайым ұстаным дамыған елдердің тұрғындары әр нәрсенің қадірін біледі Үнемшілік олардың өмір салтына айналған тіпті су мен жылуды ысырап етпеуді балаларға жастайынан үйретеді біздің азаматтарымыз да осындай үнемшіл болуы керек әсіресе суды үнемдеп тұтынуымыз қажет мен бұл су тапшылығының артып жатқан ұдайы айтып жүрмін сарапшылардың пайымдауынша екі мың қырықыншы жылға қарай суға деген сұраныс елу пайызға дейін артады деді қасым жомарт тоқаев президенттің айтуынша қазақстан 2050 жылға қарай суға өте мұқтаж елдердің санатына кіруі мүмкін оңтүстік кореялық Blackpink поп тобының арнасы музыкалық топтар арасында ең қаралымы көп YouTube арнасы деп танылып гиннес рекордтар кітабына енді Топ арнасындағы видеолардың қаралымы 30 миллиардтан ал жазылушы саны 86,9 миллион адамнан асқан blackpink 2016 құрылған ұжымның төрт мүшесі бар топ ең танымал әйелдер тобы ретінде сонымен қатар ұлыбритания мен ақштағы танымал альбомдар чартында бірінші орын алған әйелдердің алғашқы K-pop тобы ретінде гиннес рекордтар кітабына енді елімізде қыз келіншектер басқаратын шағын және орта бизнес субъектілерінің саны 43 үш процентке жетті сондай ақ кәсіпорындар мен түрлі мекемелердегі әйелдерге бөлінетін жұмыс орындарының саны да артқан бұл туралы закон kz порталы хабарлады жүзден аса кәсіпкер қатысқан шарада бизнес бастаудағы қолдаулар мен кедергілер талқыланды алматы бизнес клуб оқыту платформасы жұмыс істеп оның аясында жүз мың қыз келіншек кәсіп ашудың қырсырын үйреніп жатыр тиісінше былтыр жеті мыңға жуық әйел бастаған олардың арасында әлеуметтік сала бойынша жалғыз басты көпбалалы аналарға көмектесіп бақыт бағдар беретін шағын компания ашқандар да бар